Түркістандағы Әзірет Султан тарихи мәдени мұражай қорығы қайта жаңғырады. Қазір бұл көшен жабық, онда құрылыс жүріп жатыр. Бірнеше дәуірдің мәдениетін біріктіру үшін нысанның архитектуралық кескін келбеті қайта жасақталады. Ауқымды құрылыс аясында қаланың басты тарихи нысаны Қожа Ахмет Яссауи кесенесі де қайта жөнделеді. Карантиндік шараларға байланысты ел бойынша жабылған бірқатар мәдени нысандарымен бірге Қожа Ахмет Яссауи кесенесі де келушілер үшін жабық. Қазір мұнда әдеттегідей қаптаған туристердің орнында құрылысшылар мен сәулетшілер келіп, тарихи құнды нысанды қайта қалыпқа келтіруге күш біріктірген. Басты мақсат сан түрлі мәдениетті біріктірген нысанның жаңа келбеті мен құндылықтарын сақтап қалу. Егер жай құрылыста күнделікті цемент қолданса, бұлардың құрылысында күнделікті цемент емес, күнделікті раствор емес, өздері лабораторияда жасап шығаратын растворлар қолданылады. Сондықтан бұл өте күрделі және қомақты жұмыс. Бүгінде кесененің күмбезі толық жаңартылған. Ұзақ уақыт реңін сақтау үшін арнайы вентиляциялық жабындымен боялыпты. Енді ғұламаның жатқан бөлмесі мен қасындағы хандар жиын өткізген сарайда реконструкциядан өтеді. Жөндеу жұмыстарын осы жылдың соңына дейін аяқтау жоспары бар. Ол уақыттарда бұл кесене толық бітпеген. Әмір Темір дүниеден өткеннен кейін ары қарай тарих бойынша енді барлығымыз білеміз, таққа таласу басталды. Бұл кесененің құрылыс жұмыстары әр ғасырларда жүргізіліп отырған, бергі ғасырларға осы сақталып қалған кесене қазір көріп отқанымызды. Жергілікті билік аз уақытта Әзірет Султан тарихи мәдени орталығының келбеті тіптен басқаша болады деп отыр. Жалпы алғанда көне шаһардың 18 мәдени ошағы күрделі жөндеу жұмыстарынан өтуде. Бұдан бөлек Қожа Ахмет Яссауи кесенесінің маңында ботаникалық бақ ашып, этноауыл бой көтереді деген болжам бар. Ал қазір қазба жұмыстары жүріп жатқан Күлтөбе деп аталған ескі қаланың орны ашық аспан астындағы музейге айналмақ. Дәуренбек Бағдаулетұлы, Рауль Габитов, Ерболат Әбішев, хабар 24, Түркістан.